Шима Мышкова. Кім алдынан кетті? Нәтижесі болды. Оларды я, наверное, интересует. Аналар түсірейін бе? Асалмайтын қазақ елі. Burada bir kursun buldu. Bugün ne iki sıkıcı çıktık. Zansız hareketle basarı bu bandiske priyomlarını kullanıp işkana kuşatların kursetmeyi iki sıkı ya manadayağı polisiye kizmetkilerle kimlerin bildirdin deyip 67-ci statiyanın 2-ci bölümünün kılık bir kodun kurumuyordu. Bay Barakova mı? Bay Bekova. Bayır Bekova. Bayır Bekova. Bayır Bekova. Bayır Bekova dediğin sudyamen ikimiz gene olduk. Advokattan atkaz verdim. Advokatlar emşeyi de ayıp edeyim. Advokatlardan fayda yok. Bırak onlar bir joğazıkın prikazını orunday. Var dediğin atı gana sonuçtan. Sürüms. Ya sonduktan ağa advokat sizak sudya ekimiz gene bolduk. Prokurorun da iştengede bolgan jok. Mer menjaydın berin aittin. Negizi bul memlekettik zat memlekettin zatın bildirgeni üçin 5 kündük ko keşi tarabı bar bola turgun. Sonduktan 2 kungo kaytalasıp endi sözümük kun çıgat. Kudayga şükür 2 kungo gana berdi. Енді айта кететін болсақ, негізі полиция ана негіз жаннан тамақбаға келді ғой бізде. Қандай утечка болған білмеймін, алдын ала келіп ұйымдастырған екен. Видео камераның мен жан-жегі жатып отырсам, камераның сындыруы әгілі әрекеті де алдын ала утечка енді бұларда бәрі информация бар ғой, қай жерде кімнің қандай тығылып жатқанын мүмкін телефон арқылы білді ме? Білмеймін. Видео камераның сындыруы себебі де неге? Мен сөз сол жерге барады деп сындырған. Ертеңгі күні мынандай бандитский прием мынандай келіп баса көктеп кіру үшін видеокамераға түспеу үшін келіп істеген нәрсе екен. Содан енді не айтамыз? Бұл ынтымақоваға повестка келіп тұр. Оның бәрі заңсыз. Даже керек десеңіз соттың әкімшілік соттың постановлениесі мен қағазы мен мына сияқты келу керек еді. Егер қашып жүрсе, ол протокол составить етпеген өз құқығымызды қорғаймыз деп, сол жерде жаннан қорғаймыз деп, біз ілініп кеттік, мен ілініп кеттім. Енді жауға тастамаймыз ғой, шынды айтқан кезде жау бұлар. Назарбаевтың сүйектеріне мәз болып жүргендер, тастаған сүйектеріне. Иә, қорықпаңыздар, мен кеше жақын құдай қаласа бір жуынып шайынып алайын. Е, міне қараңыздар. Көз міне тікенек қорғаныс, бұл ештеңе жоқ, заң статья жоқ, маған ұнайды осындай жүргенге. Сондықтан міне қолым көгерді, қолым бітшін шығарды, мына үстін бәрін көк ала. Қорықпаңыздар, отан үшін отқа түссеңде күймейсіздер. Не айтам, кеше жақын эфирге шығам, бәрін толығырақ айтам. Алға Қазақстан, мықты болыңыздар, жеңіс алда. Мына полиция мына жерде айта кетейін деп едім, не полиция қызметкерлерінің бәрі айтып отыр. Я өтірік айтса да қанша адам жиналдыңдар? Я бізде көп күннен жасыратын жоқ, күннен күнге көбейіп келе жатыр. 2019 жылы ең қорыққан кез екен. Өз бастықтардың бәрі орнынан жер таппай қалды осы жерде полицейскийлердің бастықтары айтулары бойынша. Енді көзқарастары жақсы, өйткені біледі ғой. Қандай болып келе жатқан? Заман өзгереді. Иә, заман өзгереді. Бәрі жеңеміз, қайтпаңыздар. Кеш жақ Құдай қаласа YouTube-қа ма, Facebook-қа эфирге шығам. Тағы толық мән-жайды айтам. Жақсы.